Ақпанның 10-шы жылдызында тыл еңбеккері Лидия Орлова 95 жасқа толды. Кейуананы мерейтоймен облыс башылығы арнайы құттықтай барып, өңір жетекшісі Құмар Ақсақаловтың құрмет грамотасын табыс етті. Тағы бұл күні жерлесімізді облыстық ардагерлер кеңесімен Мамлют ауданынан келген қонақтар құттықтады. Толырақ келесі бейне материалда. Лидия Орлова жастық шағын бес саусағындай білет. Оның жаниясы Сұрапыл соғыс басталған кезде Ресейдің Ростов облысында тұрыпты. Аталған өңірге қауіп төнгесін 16 жастағы қыз отбасымен Қазақстанға эвакуацияланады. Елімізге келгенде анасы мектепке мұғалім болып орналасыпты. Ал әкесі қызыл армия сапында отан үшін от кешкен екен. Ростов облысынан Ақтөбе өңіріне келдік. Жайғана келген жоқ, біз бір отар қойды жаяу айдап әкелдік. Бізге осындай бұйрық берілді. Жолда үш жарым айдай жүрдік, су болмады, мал қырыла жазып әзер жеттік. Ақтөбеліктер бізді жат деп санамай, жылы қарсы алды. Көп зама Лидия Орлова тағы да қоныс аударады. Бұл жолы Аққайындар өлкесіне жіберіледі. Мұнда заманша агроном Мамлют аудандық райком партиясының бірінші хатшысы болып жұмыс істейді. Кейін облыстық атқару комитетінің орынбасары атанады. Нәзік жанды облысымыздың дамуына сүбелі үлес қосты. Ол өңірімізде 33 жыл еңбек еткен. Осы үшін Лидия Орловаға құрмет ордені табысталыпты. Бүгінде кейуана өзінің бос уақытын құр босқа өткізбейді. Сүйікті істермен айналысады екен. Нормально. Қазір денсаулығым жақсы, уайымдайтын еш себеп жоқ, қызыммен бірге тұрам. Бос уақытымда түрлі кітаптар оқып, теледидар көрумен өткізем. Арасында сөз жұмбақты шешем. Лидия Орлованы 95 жасқа толуымен құттықтап, гүлшоқтарын беріп, жылы лебіздерін білдірушілер өте көп болды. Мерейтой иесіне облыс әкімі Құмар Ақсақаловтың атынан құрмет грамотасы да табысталды. Жерлесімізді мерейтойымен бір жылдары жұмыс істеген Мамлют ауданының басшылығы мен қалалық ардагерлер кеңесінің өкілдері де құттықтады. Бүгінде Лидия Орлованың екі қызы бар. Олардан үш жиен мен үш жиеншар сүйіп отыр. Ақтолқын Сұлтанханқызы, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.